Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Махмуд Алина. Мен Оралхан Бөкей атындағы нөмір 44 лицейінің 8 Б сынып оқушысымын. Бүгінгі менің жобамның жаңашылдығы әртүрлі топырақтың қасиеттерімен байланысты өсімдікке қажетті ылғал, қышқыл, тұз мөлшерін есептеу және оған қолайлы жағдай жасау. Лицей қабырғамыздағы осы жасыл бұрышты көргенде, мұндағы өсімдіктерге неге жаңа құрылғы ойлап таппасқа едім. Бұл құрылғыны жасаған кезде Arduino датчиктерімен және оның платасын қолдандық. Бұл программамен жұмыс істеу өте күрделі, бірақ дегенмен соңында осындай прибор жасап шықтық. Осы құрылғы арқылы сыртқы ортаның температурасын, топырақтың ылғалдылығы мен қышқылдылығын есептеуге мүмкіндік береді.